Түркістан облысы полицейлері арнайы дыбыс сигналдарын қойып, жалған нөмір тағып жүрген тұрғынды анықтады. Заң бұзушылық кезекті мониторинг жүргізу кезеңінде бейне жазбадан байқалған. Аталған құқық бұзушылықты жасаған Toyota Camry маркалы көліктің жүргізушісіне хаттама толтырылды. Өз кезегінде полиция қызметкерлері жүргізушілерді осы тәрізді олқылықтарға жол бермеуге шақырады. Одан бөлек жолда жылдамдықты асырмауға және мүмкіндігінше сақтық шараларын қолданып көлік басқаруға кеңес береді. Түркістан қаласы Шойынбет би көшесінің бойында Toyota Camry маркалы автокөлігі арнайы жарыс шамдарын қолданып жол ережесін бұзып келе жатқан жарияланған болатын. Аталған автокөлікті іздестіру барысында Түркістан қаласы патрульдік полиция ротасының инспекторларымен жүргізушіні анықтап, жүргізушіге Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 603-ші бабы 2-ші бөлігімен, 590-ші бабы 4-ші бөлігімен әкімшілік хаттама түзіліп, аталған автокөлік айыптұраққа қойылды.